Ақтөбеде осымен 5-ші мәрте әдебиет, рух, қоғам, республикалық форумы өтті. Соның аясында бүгін қарымды қаламгерлер мен жас ақын жазушылардың басын біріктірген әдеби байқау қорытындыланды. 180-ге жуық қатысушының арасынан 11 үздік анықталып, марапатталды. Алдымен қонақтар абай ескерткішіне гүл шоқтарын қойып тағзым етті. Руханиятқа деген құрметін осылай көрсетті. Жалпы әдебиет пен мәдениет ұлт айнасы. Ақын жазушылар бас қосқан форумның жастарға берер тағылымы мол. 2019 жылдан бері ауқымды көлемде өткізіліп келеді. Өңір басшысы шараның маңызына тоқталып, барлық қатысушыға қолдау білдірді. Форумға қатысқандары үшін алғысын жеткізді. Қазір мына виртуалдық өмір пайда болды. Әлеуметтік желі басқа да не жастар басым соған көңіл аударады. Бірақ дегенмен ең бастысы осы қағазда қалатын, біздің рухымызды көтеретін, қоғамға жақсы бір әсер беретін әрине осы біздің бағытта жасалып жатқан шараның саласы. Ең бастысы сапалы барлық тарихи болған және немесе өнерде тұлғалардың аты мәңгілікке айналып, ұрпаққа жеткізу болып табылады. Соның ішінде зерттеу жұмыстарды жүргізіп, жан-жаққа жеткізіп отқан осы сөйлеп отырған ағаларымыз, оларға да тағы да рахмет айтамыз. Биыл байқауға әр өңірден 179 қатысушы ниет білдірген. Әдебиеттің түрлі жанры бойынша 11 номинант анықталды. Поэзия, проза, әдебиеттің түрлі салалары бойынша, балалар әдебиеті, бізге байқауға қатысушылар өз жұмыстарын тапсырды. Әрине, биыл қатысушылар саны өте көп, 179 адамды жеңімпазды анықтау өте қиынға түскен шығар деп ойлаймын. 2019 жылы форум ретінде ұйымдастырылды, бірінші жыл байқау емес, форум ретінде. 2020 жылдан бастап байқау ретінде өтіп жатыр. Бірінші жылы 7 номинация болған тұғын, қазір енді номинация саны байқағандай өсі 11-ге жетті. Әрине маңызы зор деп ойлаймын. Бұл біріншіден қаламгерлерді қолдау, оларға қолдау көрсету және олардың шығармаларын кеңінен насихаттау мақсатында ұйымдастырылды. Сонымен Сағи Жиенбаев атындағы номинацияны қызылордалық Шакизада Әбдікәрімов, Тахауи Уахтанов атындағы номинацияны алматылық Бақыт Әлдебеков иеленді. Қырғыз елінен келген Атантай Әкбаров, Қуандық Шаңғытбаев атындағы, Нұрлыбек Жұбатхан, Үмбетбай Уайдин атындағы жүлдені қанжығалады. Сондай-ақ жас қаламгер Александр Маруаұлы, Төлеген Айбергенов жүлдесін. Азамат Әбілхайыр, Істай Мәмбетов атындағы номинацияны жеңіп алды. Қазіргі таңда қазақ әдебиетіндегі кенже қалып жатқан жанрдың бірі ол балалар әдебиеті. Өйткені бізде балалар әдебиеті десе, ол тақпақ, ой бала ғой, табылады ғой, оған қандай да бір жаттайтын әйтеуір шығарма деп айтады. Негізі ол өте үлкен қателік деп айтар едім. Өйткені балалар әдебиетінің қазіргі таңда сұранысын біз қаламгерлер былайша айтқан кезде енді ащы да болса қанағаттандыра алмай отқанымыз, сұранысты өте алмай отқанымыз рас. Сол себепті де осы балалар әдебиетіндегі жанрларды, осы проза жанры болсын, поэзия жанры болсын, көптеп дамыту керек және оны тек қана жазып қана қоймай, кітап бетінен мультипликацияға, комикс түріне айналдыру ол уақыт талабы. Поэзия жанры бойынша шебердік біз, осы лирикалық туындыларымызды сол бағыт бойынша жолдадық өлеңдерімізді. Поэзия туралы енді біз жастау сақ айтайық. Қазіргі кезде поэзия заман өткен сайын түрлі формаға, мазмұнға өзгеріп отырады, иеленіп отырады. Жалпы қазақтың өзінің негізгі поэзиясы қара өлең болып табылады. Осы Мұқағалидан бастау алған, қазірде біздің қарымды қаламгерлер осы Ақтөбе өңірінен Мейірхан Ақдәулетұлы, Ертай Ашықбаев деген бар. Поэзия әр заман өткен сайын өз жалғасын таба береді деп сенеміз. Поэзия ешқашан өлмейді. Сонымен қоса Тобық Жармағанбетов, Қажығали Мұхамбетқалиұлы, Өтежан Нұрғалиев, Бәкір Тәжібаев, Өтебай Қанахин атындағы номинация иегерлері де анықталды. Сайып келгенде форумның көздегені түрлі жанрдағы туындылар қатарын көбейтіп, қазақ әдебиетіне үлес қосып жүрген тұлғалардың шығармаларын көпшілікке дәріптеу, жас қаламгерлерді таныту, мәңгі өлмейтін әдебиетті өз биігінен көрсету. Жансая Әбдікәрім, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.